Үдемелі индустриалды инновациялық даму бағдарламасы қолға алынғаннан бері Шығыс Қазақстанда жалпы құны 201 миллиард теңгені құрайтын 37 жоба жүзеге асты. Жаңадан 8 мың жұмыс орны құрылды. Сондай жобаның бірі Өскемен технологиялық қондырғылар зауыты. Еліміздің барлық аймақтарында, сонымен қатар алшақын шетелдерде мол сұранысқа ие өнім шығаратын кәсіпорында біздің тілшілеріміз болып қайтты. Былтыр ашылған бұл кәсіпорын жылу электр орталықтарында қолданылатын электрлі сүзгілер мен басқа да технологиялық жабдықтар жасаумен айналысады. Үдемелі индустриялық инновациялық даму бағдарламасының аясында жүзеге асқан жобаның құны 2 миллиард теңгеден астам. Еліміз бойынша баламасы жоқ бірегей кәсіпорында қазір 200 адам жұмыс істейді. Завод ашылған осында жұмыс істеймін. Жұмысымыз жақсы. Жалақысын төлейді уақытында. Жалақымыз жақсы, орташа есеппен алғанда 90-100 мың аламыз. Қазір зауыт жылына жалпы салмағы 3000 тонна болатын түрлі өнім шығаруға қауқарлы. Алдағы жылы өндіріс көлемін 2 есеге ұлғайтып, толық қуатта жұмыс істей бастайды. Кәсіпорындағы цехтардың барлығы заманауи технологиямен жабдықталған. Электрлі сүзгілер орнатылған технологиялық қондырғының әрқайсысы осындай ірілі-ұсақ 200-ден астам түрлі бөлшектен тұрады. Зауыт қызметкерлері олардың түгелін өздері жасайды және бұл үшін кәсіпорында барлық станоктар бар. Электрлі сүзгілердің экологиялық ахуалды жақсартуға септігі мол. Жылу электр орталықтардың мұржасынан шыққан көк түтін осы сүзгілерден өткенде 99.6%-ке дейін тазартылады. Данное время завод выпускает электрофильтра. Қазіргі уақытта Семей қаласындағы жылу электр орталығы және нөмір бірінші қазандық үшін электр сүзгілерін жасап жатырмыз. Біздің өнімге сұраныс өте жақсы. Өйткені экологиялық ахуал өзекті мәселелердің бірі болып тұр. Бұдан бөлек еліміздің басқа қалалары және шетелдермен де келіссөздер жүргіздік. Бұйырса, жақын арада өніміміз экспортқа да шығарылады. Қазір зауытта тағы бір жаңа цех салынып жатыр. Ол іске қосылғанда кәсіпорынның өндірістік қуаты артып, шығарылатын өнімнің түрлері көбейеді. Орташа есеппен тағы 100 адамға жаңа жұмыс орны ашылады. Берік Көшербай, Фермек Иманғазы, Ұлттық арна, Шығыс Қазақстан.